Сәлем, достар! Эфирде мен фотограф бағдарламасы фотоға түсіре білудің қыр-сырын меңгеріп, фотоөнердің түрлі жанрымен танысқыларыңыз келсе, бізбен бірге болыңыздар. 19-шы ғасырда той суреттері қалай түсірілді? Бүгінгі күннің той фотоларының айырмашылығы неде? Фотоаппаратты таңдай білудің құпиялары? Инстаграм пайдаланушыларының назары неде? Фото әлеміндегі соңғы жаңалықтар? Осы және өзге де тақырыптар бүгінгі бағдарламада. Тойларда арнайы фотографқа сұраныс жоғары және олардың сапалы жұмыстары бәсекелестікке ие екенін уақыт дәлелдеді. Біз бүгін сіздерге фотография саласындағы қызықты әрі күрделі жанрдың бірі той фотолар жайлы айтатын боламыз. Бұл бағыт қалай дербес жанр болып қалыптасты және неліктен күрделі болып саналады? Бұл туралы толығырақ Мұрағат Шайдарында. Той фотолары фотографтан біліктілікті талап ететін жанрдың бірі. Мәселен, тойдағы дәстүрлер мен ондағы ырым, той иелері үшін маңызды саналатын оқиғалар легі фотографтың назарынан тыс қалмауы тиіс. Той барысында фотограф портрет, фотожурналистика, директив фотография жанрларын қатар алып, тіпті түрлі сюжет ойластыратын режиссерлік қабілетін көрсете білуі тиіс. Сонда ғана жемісті әрі сапалы өнім тапсырыс берушінің көңілінен шығатын болады. Ал тарихта көз жүгіртсек, той суреттері тек студияда түсірілген, және 19-шы ғасырдың 40-шы жылдарынан бастау алады. Ол кезде фотографтардың техникалық құралдары ауыр болғаны соншалықты, маманның салтанатты жиындарға оларды алып келуіне мүмкіндік бермеген. Сондай-ақ техниканың жетілмегені есебінен фотолар тек бір ғана данадан шығарылатын. Олар тілімшелер сипатында қалайдан, мыстан және шыныдан жасалған. Толық қалпына келу үшін суреттерді бірнеше уақыт бойы орнынан қозғамапты. Ал уақыт өте келе 20-шы ғасырдың басында түрлі түсті суреттердің пайда болуына қарамастан, білікті мамандар той суреттерін қара ала түсті етіп шығара берген. Техника дамыса да той суреттерін шығару техникасы 1945-шы жылдардың ортасына дейін қалпын бұзбаған екен. Екінші дүниежүзілік соғысынан кейін той фотолары бұған дейін қызығушылық танытпаған коммерциялық бағытқа төселе бастайды. Жаңа пленкалар, фотожарқылдар мен камераны алып жүру мүмкіндігі фотографтардың оқиға орны шығуына жағдай жасайды. Ең қызығы, мұндай тәжірибеге алдымен тәуекелетіп шыққандар арнайы фотографтар емес еді. Олар сапасы түсірілген фотоларына қарамастан фотостудияларға бәсекелес бола білді. Жұрт суретке түскенде 1970-шы жылдарға дейін той суреттеріндегі ерекшелікті, дәстүрлі стилді сақтап келді. 20-шы ғасырдың соңына қарай фотоиндустрияның дамып, фотоларға деген сұраныстың жоғары болуына байланысты той суреттеріне фотожурналистика жанры сіңісіп кетті. Яғни бұл стиль тойдағы барлық маңызды оқиғалардың кадрда болуына талап етті. Фотография әлемінде атаңызға айналған француз фотографы Анри Картье-Брессон суретке түсіру картина салумен пара-пар, бірақ бір секунд ішінде деген екен. Көзге оңай болып көрінгенмен әсіресе той фотоларын түсіретін маманға ауыр жүк артылады десем артық айтпағаным. Бүгінгі бағдарламаның қонағы той фотолар жанрын жетік меңгерген белгілі фотограф Мақсат Тұрсынбайұлы. Мақсат Тұрсынбайұлы жұмысына адал, мінезі ашық жігіт. Автоматтандыру және басқару мамандығын тәмамдаған. Бірақ төл кәсібінен гөрі фото саласын жанына жақын тартып, білімін Ардақ Төлебайдың көмегімен жетілдірген. Той суреттерін түсіруді 8 жыл бұрын қолға алды. Бүгінде өзінің жеке студиясы бар, екі сәбиді тәрбиелеп отырған отағасы. Мақсат, студиямызға қош келдіңіз. Өзіңіздің тәжірибеңізбен бөлісуге дайынсыз ба? Иә, қош көрдік. Әрине дайынбыз. Фото саласына қызығып жүрген ұл қыздарымызға, яғни ізбасарларымызға кеңесімді айтуға өте дайынмын. Керемет. Ендеше, Мақсат, алғашқы сұрағым, той суреттері саласын таңдаған себебіңіз неде және де бұл саланың басқа жанрларға қарағанда айырмашылығы неде деп ойлайсыз? Иә, үйленді тойда, яғни көптеген сюжеттер кіреді, репортаж да бар ішінде, портрет те кіреді, арасында студийный де кіріп кетеді, мен өзім студийный жарықтармен қолданамын, тағы да сол сияқты жанрлар кіріп кетеді. Қандай қиындықтар жиі кездеседі той суреттерін түсіру барысында? Ең бірінші қиындық, яғни ол екі жастың мінезі ғой. Мысалы, көбінесе қыз-келіншектер, яғни көйлек киген кезде, өзіңіз білесіз, қабат-қабат киім, одың артынан байғұс қызды қысады. Ол
сөйтіп, неше түрлі дискомфорттар бар да өзінің. Сөйтіп, қыз-келіншектерін несі, мінезі, настроениесі дейді ғой. Көңіл-күйі. Көңіл-күйі бұзыла бастайды да, ауырай бұлып кетеді былай айтқанда. Сөйтіп, оның көңілін аулап, неше түрлі әрекет жасап, сөздер айтып, комплимент айтып, сөйтіп, көңілін көтереміз. Бір сөзбен айтқанда, психологтың қызметін атқарасыздар. Психологтық бітеміз арасында, иә, дұрыс айтасыз. Түсінікті. Ал қазіргі той саласында, той суреттерін түсіру барысында жаңашылдық пайда болды ма? Мысалы, love story десек болады қазір соңғы кездері, соңғы бір былай айтқанда, 4-5 жылдан асты ғой деймін. Love story дейді, яғни махаббаттың тарихы екі жастың. Love story-ді негізі жастар шынайы қалай танысқан, сондай жағын келтіре, бірақ қазір көбісі современный деп атады ғой. Заманауи. Заманауи, мысалы, қазір көбісі, мысалы, өткенде түсірдім, индиялық. Тақырып таңдайды. Бұл кореялық өткенде осы өтті сондай қыз келіншектерін сондай қалауы болады. Әрине қалауын дейтпейсін, түреміз. Сонген қаланың ішінде, қаланың сұртында, тауда, қаладан тыс, яғни көзен көліміз бар, жан жаққа шыға береміз. Және де әуеге де шыға береміз. Ондай да болады қаз. Қызық екен. Ал осы сюжеттердің барлығын кім ойлап табады? Оны бірінші студияға келіп, жастар шақырам, сөйтіп алдын ала ақылдасып, сөйлесеміз. Бірінші олардың несін, мнение дейді ғой. Пікірін білесіз. Пікірін тыңдап, иә. Сонген өз ойымды айтамын. Өз кеңесіңізді беріп, бірге ақылдасып шешесіздер. Бірге ақылдаса отырып, иә, сөйтіп шешеміз. Қазіргі кезде той суреттерін түсіріп жүрген фотографтар өте көп, және олардың арасында бәсекелестік жоғары екені бәрімізге белгілі. Ал мақсат, сіздің ойыңызша, осы бәсекелестіктің арасында оқ бойыңыз озық шығу үшін, басқалардан ерекше көріну үшін қолданатын әдіс тәсілдеріңіз немесе ырымдарыңыз бар ма? Иә, ең бастысы ол, қазір дұрыс айтасыз, қазір магазинге барсаңыз, дүкенге барсаңыз, мысалы арнайы техника сататын, әркім жағдай жетеді сондай фотоаппарат сатып алуға, бірақ фотоаппарат ұстаған бәрі фотограф болып кете бермейді. Өйткені оны кәдімгі дайындалу керек, нету керек, оқу керек, білім керек. Болмаса, ең аз дегенде интернеттегі нелерден, мысалы, мастер-класстар алып деген сияқты, көптеген сабақ алуға болады. Мен өзім жалпы тойға дайындығым бір күн, мысалы, алдын ала тапсырушы келген кезде ақылдасамыз, сөйлесеміз. Ең бірінші мен дайындалатын ол настроение дейді ғой. Көңіл күйіңізді? Көңіл күйімді, яғни сол той керемет өтеді. Мақсат, дайындал, все бәрі жеке-жеке өтеді деп қоямын, өз өзімше сөйтіп дайындалам. Бұл өзіңіздің бір ырымыңыз ба сонда? Ырым десе болады, я болмаса, үшін. Дәстүрге айналып кеткен қағидасы үшін? Дәстүрім қағидам, алдын ала, кем дегенде бір күн бұрын өз өзім жақсылап дайындайым, ұйқымды қандырам, сөйтіп тойды Құдайдың қалауымен жақсы өтеді. Ал басқа да шетелдік әріптестеріңізбен пікір алмасу, тренингтер өткізу, семинарлар өткізу, сіздерде фотографтардың арасында бола ма сондайлар? Біздің арамызда негізі арасында болып тұрады, бірақ мен өзім көптеген осы бүгінгі күнге дейін, былай айтқанда 3-4 жылдың ішінде 5-6 мастер-классқа бардым. Ол мастер-класты, яғни Ресейден, басқа шетелдің фотографтары келіп, бір күндік, екі күндік, ары кетсе 3 күндік мастер-класстар болады. Және олар теориясында өтеді, практикасында өтеді. Сөйтіп соңында кешке неғын кезде уже проектордан, телевизордан нәтижесін шығарып талқылаймыз сол суреттерді. Сол кезде көптеген үйренгендерім болды. Дәл қазір үйренгенім, мысалы, мастер-класстардан, ең менің бір ерекшелігім, мысалға, басқа фотографтардан, мен өзім тойдан кейін, тойдан сақтап келемін ғой. Жұмысқа студия келіп, бір сақтайым компьютерге, компьютер жадысына, памятіне дейді ғой. Өйткені сақтамасаң, өйткені келесің той болып қалған жағдайда флешканы босатып, деген сияқты байқамай өшіп кетуі мүмкін. Сондықтан жұмысқа бір сақтаймын, үйге апарып, үйдегі компьютерге бір сақтаймын. Сонген жосткий диск деп атады, переносной. Оған бір сақтайым, сонда үш жерде сақтайым, ол жосткий дискім өзіммен күн сайын жүреді. Мақсат, сіздің айтқан оқиғаларыңызға қарап, сіздің берген кеңестеріңізге қарап, менде қызығып кеттім. Менің сізге үлкен өтінішім бар. Алда келе жатқан тағы бір той суреттері ма, немесе лав стори ма, сол бір түсірілімге мені өзіңізбен бірге алып барасыз ба? Әрине, алып барайын, алдағы осы уақытта бір лав сторим бар. Соған алып барайын.
Тамаша келістік, ендеше көрермендерімізге айта кетейік, алда көрер қызықтарыңыз мол, бізбен бірге болыңыздар. Тапсырыс берушілердің қалауы бойынша бүгінгі түсірілім теңіздің жағасында өтетін болады. Жұмыс барысында Мақсат маған фотограф үшін маңызды саналатын басты қағидаттарды түсіндіреді. Менен жаман фотограф шықпайды деген ойдамын. Бүгінгі фотолар махаббат тілінде сөйлеуі тиіс. Біз Love Story-ді түсіреміз. Қос ғашықты үйлену тойына жетелеген махаббат сезімі, бір-біріне деген сүйіспеншілік, мұның бәрі той жанрдың бір бөлшегінен алған Love Story суреттерінен табылуы қажет. Фотографқа қойылатын талап мұнымен шектелмейді. Тың идеялар, ерекше сюжеттер, бірегей фотоларға арқау болуы тиіс. Түсірілім орны да маңызды рөл атқарады. Әдетте Love Story-ді тойға дейін түсіреді. Бұл фотографқа шығармашылық еркіндік сыйлайды. Махаббат тарихы идея, түсірілім және өңдеу кезеңінен тұрады. Дұрыс ракурс таңдап табиғи жарықты қолайлы пайдалансаңыз, дайын өнім көңіліңізден шығады. Гауһар көрдісің, артта горизонтта. Ең басты горизонт адамның, яғни буындарына, мойнынан, буындардан бөлмеу керек. Енді іштен жартысына болмаса кішкене аяқтың жерінен. Ең басты горизонт буынды кеспеу керек. Адам ең басты қателігі. Қазір біз жастар отыр, көрдің ғой, артында теңізіміз тұр. Сол үшін кішкене отырыңқырап, олай түсіреміз да қара. Отырып, ең басты бар горизонтты абайла, адам басынан келіп қалмасын. Біз түсірген суреттерді фотоөнерге жаңадан қадам басқан жандарға түсіру қиындау болуы мүмкін. Себебі мақсат еткен ескертулерді бірден тәжірибеде іске асыру үшін біршама жаттығу керек. Нағыз фотограф шынайы және сәтті шыққан кадр үшін отқа да суға да түседі. Күн батқан шақта екі ғашықтың силуэтін түсіруді үйрендік. Жалпы фотолар көрерменнің көңілінен шығып, фотоөнерге қызығуға сеп береді деген ойдамыз. Әзірше фотосессия тәмамдалды. Менің қолымнан сапалы фото түсіру келді ме, жоқ па, оны біраздан кейін білетін боламыз. Love Story суреттерін той барысында жалғастырып, некелесу рәсімін, туған туыстардың құттықтауын, басқа да ырым дәстүрлерді кадрға жинаймыз. Бұл тек үйлену тойындағы сценарий. Қазақта той көп, әрбір оқиға фотоға түсіріліп, ескерткіш болып қалары сөзсіз. Так, тамаша, тағы да. Көлнұр. Мінекей көрбатқандарыңыздар, өткенде қос ғашықтың махаббат тарихын сүрдік. Бүгін үйленіп отқан тойлары жастардың көрбатсыру салтанатты кеш өт болып жатыр. Құдай қаласа жастардың махаббаты тек үйленіп қана қоймай, Құдай қаласа күміс тойлары бар, алтын тойлары бар. Махаббат шексіз жалғаса береді. Құттықтап қояйын жастарды. Ал құттықтап қояйын, Ермек. Құтты болсын. Құтты болсын. Құтты болсын. Бақытты болыңдар. Құрметті көрермен, біз қайта студияға келдік. Ендеше талдау сарапта жұмыстарына кірсейік, Мақсат. Әрине кірсейік, қазір өткендегі суреттерді көрсетейін. Мына өткенде сен түсірген суреттерің. Мені екі жас бақытты отыр, қыздың эмоциясы өте жақсы отыр. Мына құрылғы тұрғаны маған кішкене ыңғайсыздық туғызды. Мен бұл құрылғысыз түсіре алмадым. Себебі мен әр жыл жасамда, бер жыл жасамда бұл кадрға кіріп кете берді. Бұл кезде сен менің алдыма өтіп өтуің керек еді. Сен менің кадрыма кірмес едің. Кішкене бір 2 метр жылжып жақындауың керек. Сол кезде нең жастар анық алынатын еді. Сол кезде мына құрылғы көрінбейтін еді. Бұл құрылғы маған көмек беріп отыр. Оны қазір көрсетем, яғни көрмін, саған жарық түспей тұр, күнінің жанынан түсіп тұрды, контрабой болып, маған көмек берді бұл жарық. Келесі суретті көрсетейін. Міне, мына жерде өте тамаша шыққан суретің, жатып көрмін, жатып түсіргеннен тамаша шықты, горизонт та бәрі тамаша, жастардың көңілінде күйі өте тамаша. Мен олардың эмоцияларын көрсете білдім, иә? Иә, өте керемет жақсы шыққан. Келесі суретке келсек, мұны суретің өте тамаша шыққан, жастар судың үстінде күннің сәулелері бері қарай түсіп тұр. Қыз енді кішкене неғып болған, бірақ жалпы жаман емес. Келесі кадр. Жақсы шыққан, бірақ кішкене жастар қараңғы болып қалғанда, жүгіріп келе жатқандар бәрі жақсы, горизонт вроде бы жаман емес. Орташа. Жарайды, оған да келістік. Еткен айттың барасыз, сенде ол объектив, зум объектив болған жақты. Сол үшін енді кешірімді
түсінеміз. Жаман емес эмоция алысын жүгіріп келеді. Рахмет сіздің пікіріңіз мен үшін өте аса маңызды. Міне, мынау сүйретінде мақталыққа келіп тұр. Өте керемет жастардың аяқтары да міне эмоциясы да алыстан көрініп тұр. Күннің түсуі де яғни көрме, силуэт болып тұр. Күн көлге келіп, жастардың силуэті көрініп тұр. И горизонтында жақсы шыққан. Дегенмен барлық суреттер ішінде осы суретті жоғары деңгейге қойып, ерекше атап өтуге болады, иә? Иә, әрине. Осы сурет мақтап. Нәтиже жаман емес ендеше. Иә. Так, келесі суретті көрейік. Мінекей. Яғни сен мен басқа жағынан алдым да, ракурс, бұл жерде сенің ракурсың кішкене күн алыстап кетті да, жастардың эмоциясы да жаман емес. Орташадан жоғары. Жақсы дейін. Бағанағы суретің өте тамаша, мынауың жақсы дейін. Жақсы, рахмет. Ендеше менің суреттерімді талқылап болсақ, құрметті көрермендер, сіздер үшін мақсат түсірген суреттерін ұсынамыз. Жаңадан енді фото өнерге қадам басқан мен сияқты шәкіртпен нағыз шебердің айырмашылығын өздеріңіз көріп баға беретін боласыздар. Рахмет. Қазір көрсетейін. Міне, бұл жерде жалпы лавстори бар. Бірақ саған өткендегі біз барған жерден көрсетейін. Соны көрсетіп елдерге осы қызық қой. Иә, әрине. Мінекей. Жастар отыр. Мына жерде горизонт фокус, рас фокус болып тұр да, яғни жастар ар жағында, то есть горизонт бұлдырланып, объектив зум болғаннан кейін сөйтіп фокус болып тұр да. Мында фокус тәсілі сізге көмек беріп тұр. Иә, фокус көрінбейді да, яғни горизонт көрінбейді тұр. Сөйтіп онша білінбейді да, а сенің суретінде жастар да анық, артық фонда анық, сөйтіп көзге жаман көрінді да. Келесі бағдарламаларда фокусты алуды, фокусты дұрыс пайдалану тәсілдерін үйренетін боламыз. Сондықтан біздің бағдарламаны үзбей тамашалап жүріңіздер. Мінекей келесі сурет. Өзің көріп тұрғандай жастардың эмоциясы бәрі жақсы, аяқ келе жатқан тұрысы да, артындағы фонды да жақсы шығып тұр. Мына суретте жастардың, яғни ең басты эмоциясы жақсы шыққан, техникалық көрме, яғни выдержка, диафрагма бәрі жақсы, күнде жақсы шырайлы шығып тұр, аяқтар келе жатқан жүріс тұрысы да әдемі болып тұр. Яғни бұл өңделген сурет қой, сіз бұған фотошоп тәсілін қолдандыңыз, иә? Әрине қолдандық, өйткені бағана сен суретің көрдің ғой, артында кішкене артық заттар болды, иә. Соны алып тастадық. Оны алмаса болмайды. Сөйтіп кішкене контраст беріп суретті әдемі, сочный дейді ғой, келтірдік. Суретке өң бердіңіз. Суретке өң бердік, яғни, иә. Ал басқа да суреттеріңізді көріп өтсек? Міне жалпы бағана екі сенде түсіріп жүгіріп келе жатқан суретім бар еді ғой, міне. Көрдің ғой, алыстан алған кезде жастар айқын болады, артық жағын бұлдырланып кетеді фокус. Так. Мұнда да эмоция. Тамаша. Мінекей. Сонан кейін сен бағана суреттік тұрып тұрында, мен былай айтқанда жатып судың деңгейімен кішкене бірдей, почти бірдей болды былай айтқанда. Вот. Мына сурет ерекше екен. Міне, мынау сурет бағана көрдің ғой, сен суретіңде қараңғы болды да, өйткені сен қосалқы жарық пайдаланған жоқсың да, а менде ассистентім бағана маған көмекші беріп жарық ұстап тұр. Сол кезде жарықты жастарға түсіріп суретті әдемілеуге не болып тұрысты. Сізге ол құрылғы көмек берсе, маған керісінше кедергі жасаған екен. Мен ол құрылғыны пайдалана алмадым. Иә, саған кедергі жасаса маған көмек берді. Міне тоже бағанағы сияқты. Бұл жерде көрме, екеуміздің суретіміз бірдей болып тұр да, бірақ сенікінде жарық түспегенде менде міне жарық түсіп тұр. Келесі суретті көрсек. Так, келесі сурет бітті. Енді міне бағана жүгіріп келе жатқан сенің тамаша суретіңмен менің суретім міне қазір былайша айтқандай көрсетейін. Салыстырамыз. Салыстырайық міне. Менің суретім сәл қараңғы. Қараңғы болып тұр, иә. Өйткені көрме, және артындағы күннің сәулесі. Фонды көрдің ғой, қалашық көрініп тұр да, жанды, яғни кішкене бір тау не сияқты, яғни жер көрініп тұр. Мен оны алып тастадым да, сөйтіп кішкене бұлт қойып, кәдімгідей
Анда бұны қолданбаса, болмайды. Көрермендерім өздері баға бере жатар, екі суреттің қайсысы көңілдеріне қолынды шыққанын. Және ең соңғы дүктесін қойатын сурет бар, силуэтті түскен, мінекей. Бұл енді ерекше сурет екен. Жастарының бұл жүлі эмоциясы да күнде жақсы шығып тұр, артында көрініп тұр, силуэтті де жақсы шыққан. Және бағана айттың, судың кішкене деңгейімен төмен отырып түсірген, және артында фонды кішкене алып тастадық та, сөйтіп қызғылтым цвет беріп, контраст қосып. Тамаша өнім шықты. Иә, тамаша өнім шығардық. Мақсат, сізге үлкен рахмет. Біздің студиямызға келіп, пікіріңізбен бөлісіп, көрермендеріміз үшін маңызды кеңес бергеніңізге сізге алғысымыз шексіз. Сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Әуесқой фотографтардың әдемі етіп түсірген суреттері үлкен еңбектің жемісі. Ол үшін ең алдымен жүрекпен сезініп суретке түсіру қажет. Ал фотоаппаратты қалай таңдау керек және объективтің сапалы сапасыздығын қалай ажыратамыз? Осы тақырыптағы өзге де сұрақтарға жауап алу үшін фотомектепке кезек берсек. Әдетте жұрт фотоаппаратты ұзақ мерзім бойы пайдалану үшін бірақ рет сатып алады. Сондықтан ақшаны аяп қалмаған жөн. Әрине, әркім көрпесіне қарап көсіледі. Тиын-тебенге сапалы өнім сатып ала алмайсыз. Дегенмен фотоөнерге бас сұққан екенсіз аянып қалмаңыз, дейді мамандар. Маңызды оқығаның ортасында түсірілген суреттеріңіз сапасыз шықса, жұмсаған уақытыңыздың текке кеткені. Яғни, бұл жерде біліктілік, техникадан өзге басқа да факторлар әсер етеді. Мысалы, фотоаппаратты дұрыс таңдай білу, ол үшін құрылғыға жұмсайтын қаржыңызды анықтап, сіз үшін маңызды саналатын функцияларды алдын ала таңдау қажет. Дүкендерде түрлі фотокамераларды кездестіре аласыз. Әуесқойларға арналған фотоаппараттар әдетте функциялары ұқсас келеді. Бірақ бағалары әртүрлі. Алданып қалмас үшін тауардың әр бөлшегіне техникалық шығармашылық мүмкіндігіне назар аударыңыз. Объективтің сапалы сапасыздығына жырату оп-оңай. Оны объективте үңілгенде байқауға болады. Олар пластмассадан немесе шыны линзадан жасалады. Шыныдан жасалғаны табиғи әрі таза түсіреді. Мұндай өнімді әдетте ең мықты фирмалар қолданады. Бірақ сапалы оптикалық пластиктердің де өз орны бар. Сапалы объективтің түсі аздап көгілдірлеу немесе күлгіндеу тартып тұрады. Егер әйнек объектив көзге көрінбей тұрса, сапасы жақсы болғаны. Сондай-ақ объективтің іші терең құдықтың түбінде қап-қара болып тұруы шарт. Сапасыз өнім объективінің іші бұлыңғыр тартып тұрады. Бұған сіз бірнеше фотоаппараттарды салыстыру арқылы оңай көз жеткізесіз. Кез келген фотоның өз тарихы бар. Ең әсерлі ерекше фотолар жайлы әңгіме естеліктер қашанда дүйім жұртқа қызықты. Құрметті көрермен, мен сіздермен бөлісейін деп отырған жұмысым. Бұл жұмыс 2007 жылы Семей қаласында сапармен болып, сонда бір табиғат аясында жүрдім. Және ол жұмыстың ерекшелігі, бұл бір тылсым дүниені, осы табиғаттың бір ерекше құбылысын білдіреді. Мен сізге көрсетті кетейін, яғни мінекей. Байқасаңыздар, мынау біздің тігұшақ. Және бұлттан жасалған. Бұл жерде ешқандай көркемдеу, әсемдеу, ешқандай бір арнайы құрылғылар ештеңе қолданылған жоқ. Яғни бәрі табиғи. Бұл жерде тігұшақтың ұшып келе жатқан. Және бір аздаған сәттің ішінде осыны ұстап үлгердім. Мінекей, мен үшін бұл осы сурет ерекше. Енді тағы бір айта кетерім, бұл сурет 2007 жылы түсірілді. Және мен бұны бір өзіме берілген бір, мысалы, аян түстер болады. Сол сияқты бір өзіме бір жолдама, яғни бір Алланың өзің беріп тұрған бір несі сияқты, бір, яғни ертең биікке көтерілесің дегендей бір айтқанындай қабылдадым. Өйткені шынында да дәл солай болды. Өйткені 2007 жылы түсірілсе, 2008 жылы мен басқа қызметке ауысып, яғни Алматы облысы әкімінің жеке фотографына, яғни ұсынылдым, сол жаққа шақырылдым. Мінекей, маған бір осындай бір
табиғи аян берілді. Және айтатыным, негізі фотограф. Фотографпын деп айтатыным, өйткені мен кейбір жай адам көре бермейтін, байқай бермейтін заттар түсіріп алам. Бұл енді бір ерекшелігім десем болады. Ал табиғат бізге жан-жақты өзіне өзі бір керемет нелер сыйлап тұрады. Күнделікті және қай жаққа қарасаң да түрлі түсті дейміз және бір адам ойлап таппайтын дүниелерді алдыңа әкеп береді. Ал енді фотограф соның бәрін ұстап алып көрерменге жеткізе білсе, міне оның бағын ашатын сол сурет. Ал осы табиғаттың берген құбылыстарының бәрін түсіріп алу ол фотографтың шеберлігіне байланысты. Және соны ұстап алсаң, ол саған біріншіден бір дәрежеңдігі жоғарылатады. Және бір жеткен жетістігің саған рахат сыйлайды. Мінекей, фотографияның бір ерекшелігі. Яғни бір жұмысты бастадың ба, соны бір ерекше, сонда бір жоғары деңгейде аяқтағандай болып саналасың. Және ол ертең көрерменге өмір бойы бір керемет ғажайып әлемге алып барады десем болады. Міне, мен фотографпын. Яғни мен кез келген сәтті дәл уақытында түсіріп алуға тырысуым керек. Және тырысамын да. Сондықтан мен фотограф атанамын. Фотоға түсіруді үйренгіңіз келіп, өз бетіңізбен кадрлар жасауға қызықсаңыз, ұялы телефоныңда көмегі кем болмайды. Суреттерді сандық немесе үлдірлі камераға түсіруге мүмкіндігіңіз болмаса, мобилография айдары мол ақпарат беруге дайын. Ұялы телефон тек байланыс үшін ғана емес, есте қаларлық фото жасау үшін де аса қажетті құрал. Кез келген ортада қалтаңыздан шығарып, сәтті кадр жасай аласыздар. Ол үшін телефоныңыздың мүмкіндіктерін дұрыс пайдалана білу керек. Инстаграмдағы эксклюзивті суреттердің барлығы да осы мобильді фотография жанрының бір бөлігі екендігін ұмытпаған жөн. Бүгінде смартфонмен фото түсіру ерекше қызықты, көңілді әрі оңай. Әзірше еліміздегі мобилография жанрындағы фото көрмелер тек әлеуметтік желілерде ғана. Арнайы хэштегтер арқылы түрлі фотоға тамсануға болады. Қала келбеті, жануарлар, көл кептелісі, жаңа киім, мұның бәрі Инстаграмда. Адамның көңіл күйін жеткізетін туындылар хабар алмасу барысында таптырмас құралға айналды. Тіпті саясат әлеміндегі белгілі тұлғалардың, шоу-бизнес өкілдерінің, достарыңның қашан қайда кіммен барғанын біліп отырасын. Бұған дейін еліміздегі ең белсенді Инстаграм кейіпкері Баян Есентаева болған. Танымал тұлғаны 200 мыңға жоқ оқырман бақылап отыратын. Ойламаған жерден әп-сәтте бірінші орынға орныққан Сабина Алтынбекова Баян Есентаеваны қуып жетті. Қазақстандағы жас спортшы ғаламторда топ жарып, шетел журналистерінің аузынан түспеді. Көркімен әлемді баураған қазақтың хас сұлуы түрлі фотосессияларға жиі шақырту алады. Фотолар арқылы жанкүйерлеріне бір табан жақын жүрген белгілі тұлғалардың басым бөлігі Инстаграмда. Өз суретін жариялағанды жаны сүйетін Бақытсыздықова көшпен қатар ілесіп келеді. Мәжіліс Вуменнің 15 мыңға жоқ оқырманы бар. Экс-депутат әнші актрисаларға қарағанда бояусыз түскен суреттерінен қысылмайды екен. Есесіне нағыз патриоттың аккаунты екеніне көз жеткізесін. Рәміздерді насихаттап, елбасының түрлі жиындарда сөйлеген сөздерін жариялап отырады. Одан өзге әлеуметтік желіде халықтың назарында жүрген депутат Алмас Тұртаевты ерекше атап өтуге болады. Тек жұмыс барысын ғана емес, танымал тұлғалармен түскен суреттерін әріптестерінің фотолары жариялап отырады. Алмас Тұртаев еліміздегі өзге шенеуніктермен салыстырғанда әлеуметтік желілерде ең белсенді кейіпкер. Ерекше атап өтуге тұратын шендерлердің қатарында экс-вице-министрлер Мұрат Әбенов пен Марат Төлебаев бар. Бағдарламаның келесі шығарылымына фотоөнердің тағы бір қызықты жанры туралы ақпарат дайындайтын боламыз. Айтпақшы, фотография саласына арналған еліміздегі тұңғыш бағдарлама байқау жариялайды. Өзіңіз түсірген суреттерді төменде көрсетілген электронды поштаға жіберсеңіздер болады. Оларды эфир соңында көрсетеміз. Мен сіздермен қайта жүздескенше қоштасамын, сау болыңыздар.